Петропавл әуежайының жұмысы уақытша тоқтатылды. Азаматтық авиация комитеті әуежай сертификатының қолданылу мерзімінің аяқталуына байланысты тексеріс жүргізіп, өрескел заң бұзушылықтарды анықтады. Оның бірі өрт қауіпсіздігі талаптарының сақталмауы. Мамандардың айтуынша, тілсіз жауды ауыздықтауға бағытталған арнайы көліктердің саны көңіл көншітпейді. Бұдан бөлек жанар жағармай материалдарын сақтауда ережеге сай болмаған. На данный момент аэропорту направлено предписание по устранению тех замечаний. Қазіргі уақытта комиссия ескертулерін түзетуге байланысты тапсырмалар берілді. Әуежай қызметі барлық талаптарға сай болғаннан кейін қайта тексеріс жүргізуге тапсырыс береді. Осылайша сертификатқа ие болып өз жұмысын жалғастыра алады. Азаматтық авиация комитеті басшыларының айтуынша, биыл Петропавл әуежайын жөндеу жұмыстарына мемлекеттік бюджеттен 6 миллиард теңге қарастырылған. Осылайша ұшу-қону жолағы мен жолаушылар алаңын жаңарту көзделіп отыр.